Түркістан облысында 2020 жылға қарай 357 ауыл аймақтың шекарасы нақтыланады. Бел 92 ауыл өзеннің бас жоспарына қол жеткізілді. Ал Сарағаш пен Мақтарал аудандарында әлі де аумағы анықталмаған елді мекендер жетерлік. Мәселен, 333 ауылдың 50-інде ғана нақты шекарасы бекінген. Толыққанды меншікті тілшіміз Нұрбек Байбосынның бейнематериалында. Сарағаш Түркістан облысындағы халқы ең тығыз орналасқан аймақ. Мұндағы 154 елді мекенде 120 мың адам тұрады. Ал 2014 жылға дейінгі шекараны анықтау кезінде ауыл аймақ саны 114 болатын. 2018 жылы аудан тарапынан тағы да 30 қалған тағы 30 елді мекеннің шегін анықтау үшін қаражат бөлінген. Кеше ғана сессияда ол өткізілді. Осы алдағы 3 ай 4 айдың ішінде елді мекен шегін анықтап беретін боламыз. Облыста шекара шебі бекігенде аудандар бар. Шымкентті былай қойғанда Арыс, Төлеби, Түлкібас, Қазығұрт пен Бәйдібек сынды аудандар аумағын бұрыннан нақтылаған. Мамандардың пікіріне сүйенсек, бұл жұмыстар әр 10-15 жылда жүргізіліп отырады. Бұл мерзім тұрғын үй құрылыс қажеттілігіне орай өзгеріп отырады. 11 елді мекен Мақтарал ауданынан орындалды. Елді мекендердің шекаралары анықталып, белгіленді. Алдағы жартылдықта қалған 40-тан аса елді мекен орындаймыз деп отырмыз. Былтырғы жылдары біз Түлкібас ауданында 58 елді мекенменен 11 ауыл округінің шекараларын қайта анықтап берілді. Бүгінгі таңда Түркістан қаласында шекараны белгілеу бойынша белсенді жұмыстар жүргізілді. Жаңа облыс орталығынан 12 ауыл округ Кентауға қарай көшті. Ал бұлардың нақты шекарасы 1,5 айда белгілі болады. Нұрбек Байбосын, Ербол Табиш, Нұрмахан Бекмұратов, Хабар 24, Түркістан облысынан.